Хабар телеарнасында орындалмас арман телехикаясының бірінші бөлімі басталады. Туындыда қуаныш пен өкініш, байлық пен мансап, жалпы қазіргі заман бейнесі көрініс тапқан. Телехикая 25 жастағы Қайрат пен оның отбасында болып жатқан сан алуан оқиғаларды баяндайды. Басты қақтығыс Қайрат пен өгей әкесінің арасында өрбейді. Шетелден білім алып, Алматыға барған Қайрат өзінің жүрек қалауы Іңкәр есімді арумен тағдырын қосқысы келеді. Бірақ бұл шешімге анасы қарсы шығады. Себебі неде? Оның жауабын бүгін 22:30-да көрсетілетін жаңа телетуындан біле аласыздар. Жалпы бұл телехикаяның халыққа берер мол деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде отбасылық және де мынау бизнес саласындағы сондай бір күрес жүреді.